Рафаэль Куба тұрғындарын әбігерге салып жатыр. Дауылдың күштілігі 3 санатқа жеткен. Дола жел ағаштарды опырып, электр бағандарын құлатты. Салдарынан бүкіл арал мемлекет жарықсыз қалған. Кейінгі бір ай мерзімде электр тоғы екінші рет сөніп қалды. Қазанда Оскар дауылы ойран салып, елдегі басты жылу электр станциясы істен шыққан еді. Бұл жолда мектептер жабылып, қоғамдық көлік тоқтады. Билік Гавана мен Варад Эро әуежайларындағы рейстерді кейінге шегерген. Синоптиктер аралдың батыс аймағында су тасқыны жүруі мүмкін деп ескертті. Әзірге зардап шеккендер туралы ақпарат жоқ.